Mineki İbrahim degen bağırımız osu korumuzga kelip öz ülesimdi kosam dep kanca waqttan beri eñbekten jıynap jürgen ondai sadaka jäşigi bar eken özü. Kanca waqt jıynadın bağırım? Jıldın basından osu. Jıldın basından bir 4-5 aydan beri eñbektenip öz ülesim mektepke jol kayrım jobasına atsalısuğa kelip otur. Bismillah min. Kişkentayınan başka jigittermiz köp bolsun. Kan, özüñ töngör mana jeri. Oo, maşallah. Bul eñbek koy. Bul 5-10 теңге көптеген отбасыларға көмектеседі. Ибрахим деген балаңыз осы мұқтаждарға копилкасын ашып, иншалла бір дұға жасап жіберсеңіз, садақамды беремін деп Алла разы болсын. Өзің келдің бе, Ибрахим? Атаман түшеген. Атаман түшеген. Атаман қосқаннан, атаман қосқан жауап, мен деп отырмын мынау. Атаман саған мороженое алып жеді. Пепси, кола алып жеді деген ақшалардың барлығын жеп, өзің қанша мороженое жегің келсе де фанта ішкің келсе де балмұздақ жегің келсе де барлығын қиып осы мұқтаждарға бір едім жедім ғой. Машалла, алла малыңа жаныңа өмірің ала береке берсін. Қайырлы іске қол жүрген барлық бауырларымыздың ерінгесіздерін жатыр. Ақын жастан шығады деп жастар болса, қанша-қанша балдардың наны жоқ қой дегенде, дұрыс па, еті жоқ қой. Соны ойлаған Ибрахим сияқты ұрпақтарымыз перзенттеріміз көп болсын дейді, машаалла. Өте сені көп қатты қуандым бала. Руың не? Найман. Машаалла, қара кірек қалғанда иә, не деген соның ұрпағы. Найманның бұлар не деген жақсы қалып қойды машаалла. Мектептің мұғалімі бірінші класстың балаларына экскурсияға шығамыз. Бір теңгеден пұл келінді. Ол бір теңге әзірге 100 теңге тұрады. 100 теңгеден пұл жегіңдер дегенде жас бала пұл тауымай келеді. Басы салбырап отырса, ұстазы сұрап қояды. Жеңіл сұрап қояды. Сұраққа жауап берсе, мін саған 100 теңге деп береді. Сол бір күні жаңағы бір жігіт жаңағы ұстазыңыз дейді ғой. Ұстазы палестинада болады, пенсияға шыққан, дүниесі жоқ, ештеңесі жоқ. Еліне қайтамын деп тұрған болады, жаңа Рашиде деген жігіт шақырады ғой. Келгеннен кейін танымайды, ұстаз сіз мені танымайсыз дейді. Мына тұрған машина сіздікі дейді. Жаңа жігіт. Қуандыңыз ма десе, қуандым десе, бірақ сіз мендей қуанған жоқсыз дейді. Сіз маған 100 теңге бергеніңізде мен қандай балдармен бірге экскурсияға барғанымда қуанғандай әлсіз қуанған жоқсыз дейді. Анау тұрған коттеджді білесіз ба? Көрдіңіз бе? Ода сіздікі дейді. Қуандыңыз ба десе, қуандым десе, бірақ сіз мендей қуанған жоқсыз. Бірінші кластағы уақытындағыдай. Енді 20 мың мадан банкіңізге және мынанша миллион ақша доллардан сап қойдым. Қуандыңыз ба десе, сіз мендей қуанған жоқсыз дейді. Сол сияқты мына сумкаларды, сумкасы жоқ балдар мектепке қалай барамын деп отырғанда, мынаны Жәннатул Фирдаус қорының жігіттері барып бергенде ше, машалла, ол жігіттер сөйтіп қуанады. Себебі мектепке бару деген нәрсе, былтырғы сумкамен, жыртық сумкамен, сумкасыз бару деген өзінің алдында, жолдастарының алдында қаншалықты өзінің төмен санаған екен. Машалла, осыған баштыққан сендерді, сендерге сүйініш болған халық Алла тағала екінізін жақсын. Жақсы жігіттер. Жаңағы айтқан жігіт әлемдегі ең бай Рашиди, ислам банкін құрған құрушы болған, әлемде ең көп мыңдаған, жүз мыңдаған құрмасы бар Рашиди болады жаңағы жас бала. Көрдіңіздер ма иншалла? Осылардың ішінен де сол сияқты иншалла теңдессіз еліне, жұртына, дініне қызмет қылатын асыл азаматтар шығады иншалла.